Birinci сұрақ. А, Б және бағандарын салыстырыңдар дейді. Бір С болады ғой деймін. А бағаны және Б бағаны. Қазір естіп көрсеңіз. Бірден 30-ға дейінгі сандардың ішінде 5-ке есерік болатын сандардың саны дейді. 5-ке есерік болатын сандар ол 5-ке бөлінетін сандар. Ең кішісі 5, Yeah. 10, 10. 15, 20, 25, 30. Сонда 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук бар екен. Мына жақта 6 деген 6 штук бар. 30-ды қоса есептегенде. Ал мына B бағанында 9 деп тұр. Онда бізде 9 үлкен B бағаны үлкен 9, 6-дан үлкен. Жауабы C болады. Екінші есеп. Есерік десе ол Nasıl бөлінетін dedim? сандар. Келесі екінші есеп. Кітаптың бір бөлімі 234-ші беттен, 234-ші беттен басталып, осы санның цифрлары кері ретпен жазылған беттен аяқталады. Енді мына санды кері жазатын болсақ, 432 шығады. 234, артынан бастап жазатын болсақ, 432 деген беттен аяқталып тұр екен. Бұл бөлім неше беттен тұрады? Осы екі санның екі беттің арасында қанша бет бар екенін табуымыз керек. Онда кейінгісінен алдыңғысын алып тастай саламыз. 438'den azaltalım 234'te. 12'den 4 azaltsak. 8, 8, 8, 9, 198 oydu mu? 9, 1. 198. Şimdi oğan 198. 1'de kosasınlar. Onu ketpendir o şerde. 190. Ne yok? 199 betten tıra deyken. Yani ne yok bizler? Buna misal getireyim. Misalı 2 men prosto san, yer, ülken sandar көп болса бір простой сандармен келтіріп көрдік. Екіден мысалы бесінші бетке дейін. Қанша бет бар? Бестен екіні Üç, азайтамыз. beş, üç. Үш. Қарандар енді санап көрейік қарандар. Екінші А, бет. төрт, төрт. Та бірді қосып жібересіз. Екінші бет, үшінші бет, одан кейін төртінші бет, одан кейін Сосын бесінші бет. бесінші. Сонда біз бірді қосамыз, үшке бірді қосамыз, Иә, төрт сонда болады. төрт бет бар екен. Төрт. Дұрыс десе, түсіндім. Сұрақтар болса қойыңдар, қалғандарында кімде сұрақтар болса қоя отырыңдар. Азайтсақ кейінгісінен алғашқысын айтамыз, сол үш шығады, оған бірді қосуды ұмытпаңдар. Себебі біз екінің өзінде санап жатырмық қой, екінің өзі де кіріп тұр ғой, сондықтан екі де кіріп тұр, бес те кіріп тұр, сондықтан бірді қосасыңдар кейіннен. Кейінгісінен алғашқысын азайтып бірді қосасыңдар. Келесі есеп, үшінші есеп. Шахмат үйірмесіне 16 оқушы, ал робототехника үйірмесіне 14 оқушы қатысады. Бізде екі үйірме бар, екі дөңгелек саламыз. Шахмат үйірмесі және робототехника үйірмесі. Шахматқа бізде 16 оқушы қатысады, ал робототехника үйірмесіне 14 оқушы қатысады. Енді екі үйірмелерге барлығы 27 оқушы қатысады. Барлығы бізде 27 оқушы. 27, 27 de 16 yazıyoruz, 14 yazıyoruz. Енді бізде онда екі үйірмеге де қатысатын оқушылар санын табыңдар. Екі үйірмеге мына ортасы қиылысып тұрған жер, мына жер. Мына жер бізде Үш x. болады ғой деймін. Мысалы оны x деп алайық. Мына қазір тексересің. Бір Екеуінің екеуі. қиылысқан жері x бізде. Ал шахмат деген 16, робот техника 14. Енді тек қана шахматқа қатысатындарды тап десе, 16-тан x азайтамыз. 16 азайту x. Тек қана робототехниканы тап десе, 14-тен x алып тастаймыз, ортадағы алып тастайсыңдар. 14 деген ол бүкіл дөңгелек. Содан x алып тастаса, мына тек қана работа. Енді бүкіл қоссақ бізде 27 шығу керек. Біз жазамыз 16 минус x қосылған x қосылған 14 минус x тең 27. Нәтижені шығарасыңдар. Плюс x пен минус x жүріп кетеді. 16, 14 болса 30 минус x тең 27. x тең болады. Минус x тең 27-тен 30 азайтамыз. Минус x тең минус 3, x тең 3 болады екен. Жауабы 3. Болмаса былай істейсеңдер. Екеуін 16-ға 14-ті қосасыңдар. Ол 30 бізде. 30-дан 27 алып тастай саласыңдар болды сонымен. 30, 16 қосын 14, тең 30. 30-дан 27 алып тастай саласыңдар. Тең 3. 3 оқушы 2 үйірмеге де қатысады екен. С жауабы. Немесе Эйлер Венн дөңгелегі арқылы 2 салып, ортасын белгісіз x деп алып, жүп теңге барлығын қоссақ 27 теңге болып шығарамыз. Келесі есеп. Әсем пойыздың басына есептегенде 7-ші вагонға отырды. Бізде 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ші вагонда отыр Әсем. Алдынан басып санағанда, сонда оның Әсемнің алдында бізде
Қанша вагон мында? 6 вагон бар. Келесен ал Мадина поезды соңынан бастап есептегенде ол да 7-ші вагонда отыр дейді. Сонда қыздар бір вагонда болды дейді. Яғни Әсем мен Мадина бір вагонда отыр. Біреу Әсемнің алдында 6 вагон бар, Мадинаның артында да онда 6 вагон бар. Өйткені ол артынан бастағанда 7-ші отыр, значит, оның артында 6 вагон қалып кетті деген сөз. Сонда барлығы қанша вагон бізде? Мына жақта 6 вагон, Мадинаның артында тоже плюс 6 вагон бар. Екеуі отырған, біреу отырған 2 вагон ба? А, 1 вагон, аха. Екеуі 1 вагонда отыр, сондықтан мынаның алдында 6 вагон, мынаның алдында 6 вагон и отырған 1 вагон болса, жауабы 13 екен. Да, жауабы дұрыс. Келесі есеп. Алдында 6 вагоннан и өздері отырған 1 вагонды қосасыңдар. 5-ші есеп. Ыдыста 5 қияр, 5 қызанақ, 2 пияз салынған. Аспаз ыдыстан қарамай алған көкөністің қызанақ болу ықтималдылығын табыңдар. Ықтималдылықтың формасы қажетті жағдайды барлық жағдайға бөлеміз. Ең бөлгенін. Бізде барлығы 3-ін қоссақ 11. 4 қосу 5 қосу 2 тең 11. Барлығы 11 жағдай бар екен. Соның бізге керектісі қызанақ дейді. Қызанақты алып, қызанақ бізде 5 үштік. Қызанақ 5-еу ғана. Қызанақ 5 үштік болғандықтан P тең болады 11 астында 5 үстінде. Қажеттіні барлығына бөлеміз. 5 пе? Сонда жауабы 11-ден 5. А жауабы. Барлығы 11, қажеттісі 5. Келесі есеп. Шеберханаға 15 бұйым әкелінді. Барлығы 15 бұйым бар. Олардың 5-еуі жарамсыз. Жарамсызы бізде 5 штук, қалғаны жарамдысы онда қалғаны 15-ден 5 сіз айтамыз, 10 штугы жарамды екен. Шебер сапасын тексеру үшін кездейсоқ бір бұйымды алды. Алынған бұйымның жарамды болу ықтималдылығын табыңыз дейді. Бұл тең тағы ықтималдылық M-ді N-ге бөлесіңдер. Бізде барлығы 15 бұйым бар. 15-ден 10. И мұнда қажетті бізге қажеттісі есептетіп, жарамды болу дейді. Жарамдысы бізде 10 штук міне. 3-тен 1 демек, 3-тен 1. 5-ке қысқартсақ, мұнда 2, мұнда... А, жоқ, 3-тен 1 емес. 3-тен 2. 3-тен 2. 3-тен 2. Жауабы Д жауабы. Осы жерге сұрақ болса қойыңдар. Тілназ, айбиба бәрі түсінікті ма? Айжан, кетіп келесі. Иә, ағай бәрі түсінікті. Келесі есеп. Нөмір 7-ші есеп. Кестеде белгілі бір сандар заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз. 3-тен мына қатарды қараймыз. Бірінші қатар 3-ті көбейтеміз 4-ке 12 шығады. 12-ден азайтамыз 4-ті тең 8 шығады бізде. Келесі дәл соның үстіне астына жасаймыз. 7-ті көбейтеміз 4-ке тең 28. 28-ден азайтамыз 4-ті тең 24. Онда мына 5-ті көбейтеміз 4-ке тең 20. 20-дан азайтамыз 4-ті тең 16 шығады екен. Жауабы А жауабы. 4-ке көбейтіп 4-ті азайтады. 4-ке көбейтіп 4-ті азайтады. 4-ке көбейтіп 4-ті азайтамыз. Келесі 8-шісі. Осы есептер не ремонт етші? Қандай әдіс қолданатынын білмейсің ғой. Былай көбінесе былай қарайсыңдар ғой, мына былай. Ол горизонталь бойынша былай. Көп уақыт кетіп қалады. Топтап қарап шығарасың. Келесі нөмір 8-шісі. Оқушының 2-ші 90-да химия пәнінен алған бағаларының жиілігі кестеде берілген. Жиілігі деген сөз 3 деген бағаны 2 рет алған. 2-нің журналды жазып шығамыз да 2-нің 3 деген бағаның журналда 3-тің 3-еуі тұр. Ай, то есть не тұр? 2-еуі тұр. 2-еуі тұр. 3 деген бағаның 2-еуін алған. Жиілігі деген қанша штук екенін білдіреді. Штук. 4-тің 3-еуі. А, бұл. 4-тің 3-еуін алған. Осы есептер келген ақ, түсінбейсің. Жиілігі деген қанша штугы бар деген сөз ғой. 4 деген жауап бағаның 3-еуі бар. 3-туы бар. Одан кейін 5-тің 6-уы бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6 мен. 6, 5 жаздық, 3, 4 жаздық. Ортасындағысына болсын ғой. Енді бізге медианасын табыңдар. Біз өсу ретімен бәрін жазып шықтық. Енді медианасын табу үшін дәл ортасында тұрған сан. Бізде барлығы қанша сан бізде? 5, 11 сан бар. 5 қойдым ғой дәл ортасында тұрған. Барлығы бізде 11 штук баға бар. Соның 11-дің ортасы ол. Мына жақтан 5-ін алып тастаймыз, мына жақтан 5-ін алып тастаймыз.
5 печен. Дәл ортасында 5 деген сан тұр екен. Значит, медианасы ортасында 1 сан тұрса, медианасы сол санның өзі болады. 2 сан тұрса, екеуін қосып 2-ге бөлесіңдер. Түсінікті ме өзің? Жауабы медианасы 5 болады. С жауабы. Айбиба, Дінас, түсінікті ме барлығы? Yeah. Келесі деп. Өз суретімен жазып ортасында сандаласыңдар. Нөмірі 9-ші сек. Тік бұрышты параллелепипед. Тәрізді аквариумның табан ауданы 5.4. Аквариум тік саламыз. Мұнда бізде. Осындай бір аквариум берген, тік бұрышты параллелепипедіне. Табанның ауданы 5.4, табандығына жатқан мынаның ауданы 5.4 екен. Ал биіктігі, мына биіктігі H бізде 4 екен. Кестедегі аквариумға құйылған су көлемінің ондағы су баған биіктігіне тәуелді формасын жазыңдар. Бізде көлемнің формасы естеріңізде сақтаңдар, V тең S көбейту H-ны форма жақтау керек. Кезірген параллелепипедтің көлемі табанның табанда аудан биіктікке көйде саласыңдар. V тең S бөлінген H. Осының жауабы S деген бізде 5.4 көбейтілген H. H. Бізде есепте кесе су көлемінің су баған биіктігіне тәуелді формасы. Бұл түсінік жауабы H арқылы жазыңдар. Түсінік жауабымыз бізде болады. D жауабына сәйкес екен. V тең S көбейту H. Бір болғанда H-ымыз 5.4 болған. Екі болғанда субан бекті аш көлемі дейді. И бізде 16-та 2 қарандыр. 16-та 2-ні біз көлемі 16-та 2 болғанда 16-та 2-ні бөлеміз. Тесеп көресі сақ болады. 16-та 2-ні біз көлемді S-ке бөлсең, ауданға 5.4-ке. Болды осымен үшін. Вотен S-ш сонымен шығарыс алсар, жауабы D. Вотен 5.4 көйту аш. S деген 5.4 есепті бергенмен. Келесі есеп, жағыны форма. Бұтын S-H. Оның жесеп. Мұнандай бір 5 таңбалы сан берген. 7, 3, 4, 5 иінарда бір бос орында белгісіз дейін шығытыр. 5 таңбалы саны 6-ға қалдықсыз бөлінетін дейді. 6-ға бөліні керек. 6-ға бөліні үшін жұлдызшан орнына қоюға болатын цифрлардың көбейтіндісін таңдар. Енді мына жерге қандай цифрларды қойыламыз, что ол 6-ға бөлінетіндей, сол цифрларды табуымыз керек. Бізге 6-ға бөліну белгісі керек. Қалай білеміз ол 6-ға бөлінеді, бөлінбейтіні? Артындағы бәрін қосып шығайық та, 7, 3, қосылған 4. Жоқ, оның белгісі қандай белгісі? 6-ға бөліну үшін бізде санымыз 2-ге бөліну керек және 3-ге бөліну керек. 3-ге ме? 6-ға бөліну үшін ол сан әр 2-ге де бөліну керек. Әрі 3-ке де бөліну керек, себебі 6 деген ол 2 көбейді 3 қой, 2-ке де бар ішінде. Сондықтан біз 2-ке қарастырамыз. Мысалға, 2-ке бөліну үшін соңғы жұп болу керек. Мына жерге жұп сандарды қойып шығамыз. Қандай сандар ол? 0, 2, 4, 4 6, 6, 8. Осы 5 санды қойыламыз, осы өзі 2-ке бөлінеді ол. Енді ол әрі 3-ке де бөліну керек. Онда 3-ке бөліну үшін қандай бізде белгісі? Барлық цифрлардың қосындысы 3-ке бөліну керек. Онда бөліну керек айттым ғой. Екеуін де қарастырасың, әрі жұп болу керек, әрі 3-ке бөліну керек, екеуі де болу керек. Енді 3-ті тексереміз. 0-ді қойсақ мысалға. 7 3 4 5 0 мына қоссақ цифрларын. Қанша бізде? 5 9 12 12 7 қоссақ 19. 19 3-ке бөлмейді ғой бізде. Значит, 0-ды 0-ды қоюға болмайды. 0 болмайды екен. Келесі. 7, 3, 4, 5, 2-ні қоямыз келесі. Ағай, 1 болмайды. Қалай? 2-ні қойып көрегенде. 10, 14, 14-ке 5 қосса, 19, 19-ға 2 қосса, 21, 21 3-ке бөліне ма? Е. Бөлінеді, значит, бізде 2 деген санды, 1 санын таптық енді. Келесі, 4 қойып көреміз, бәрін тексеріп шығамыз. 7, 3, 4, 5, 4 қосса, 10, 14, 19, 23. 24-тің пайдасы жоқ қой тексерудің. Ана жауапта жоқ қой, 8 бен 2 деген ғана бар ғой. А, жауапта жоқ па бізде, кен қайда?
Жок, бизде көбейтинси деп турган сен. Сол чыккан жоопторун көбейтинси деп турган. Али зимиз да канса, керес. 7 3 4 5 одан кийин бизде 6 коюп көрөбүз. Коссак 10 14 19 25 25 тоже бөлүнбөйт түшкө. Келеси соңусу калып 8 коюп көрөбүз. 7 3 4 5 8 10 14 19 19га 8 болсок агай 28 27 окуну.8-ді қойламыз, не бәрін тексеріп шықтық. 8 және 2-ні қойсақ, ол әрі 2-ге бөлінеді, екен жұ бол. Әрі 3-ке бөлінеді, себебі ол қосындысы 21 деген сан шықты, және 27 деген сан шықты. Ол қосындысы 3-ке бөлінеді. 2-ке де бөлінеді, сол 2 сан болады екен, осы 2 санның енді көбейтіндісін табындар дейді. 2 көбейтілген 8 тең 16 деген жауап болады. Жауабы да. Түсінді ме? Сұрақ болса қоямыз осы жерге. Бізде 6-ға бөлінетін санды тап дейді, онда 6-ға бөліну үшін ол 2-ке де 3-ке де бөліну керек. Онда 2-ке бөліну үшін ол соңғы сандар жұп болу керек, ол жұп сандар 0, 2, 4, 6, 8. Ал 3-ке бөліну үшін ол цифрларын қосындысы бөлінер, онда есептеп шықты. Бәрін 4, 5, 10 қойып. Сонымен соң бөлі... Қалай сонда 6-ға бөліну? 2-ке 3-ке бөліну? Қалай? Қайтадан сұрақ. Сұрақты есімет қайттан қойамыз. Есептір ма? 6-ға бөліну үшін 6-ны емес, 2 мен 3-ті аламыз ба сонда? Иә, 6-ға бөліну үшін белгісі бар. 6-ға сан бөліну үшін ережеге сәйкес, ол 2-ге бөліну керек мына санымыз, және 3-ке бөліну керек. Значит, 2-ке де бөлінсе, значит, ол 6-ға бөлінеді деген сөз. Сол ережені қолданып шығарды. Келесі есеп, 11-ші есеп. Диаграммада 2017 жылғы мұнайдың бағасы көлденеңінен жыл, мына жерде көлденеңінен жылдар тұр. И айларының мына бізде жылдар, көлденең вертикаль, ал тігінен көлденеңінен жыл айларының реттік нөмірлері, айлар екен, мына бізде көлденең деген горизонтальный айлар, 12 ай бар бізде міне. Ал тігінен бір баррель мұнайдың доллар есебімен бағасы. Мынау бағасы. Мына жақта бағалар тұр, мына жақта айлар тұр. Графикті екі шетіне қараймыз. Енді ары қарай, қандай айда мұнайдың бағасы алдыңғы айға қарағанда ең көп арзандағанын табыңыз дейді. Мысалы, бірінші айда бізде 49 доллар болған. Екінші айда бізде 61 доллар болған. Қымбаттап жатыр. 49-дан 61-ге. Бізде қандай айда мұнайдың бағасы алдыңғы айға қарағанда арзандағанын табу, сол арзандаған ішінде көп арзандаған, ең көп арзандағанын табу керек. Келесі енді екінші мен үшінші айды қарайық. Екінші айда 61 доллар еді, үшінші айда ол 55 доллар болды. Сонда қанша арзандап? 61-ден 55-ді айтсақ, онда 6 долларға 6 долларға арзандады. Енді келесі, мына жақта қымбаттады, бізге қымбаттаған керек емес. И одан кейін бұл бізде 5-ші ай ма? Қай ай ма? 1 2 3 4 4-ші айда 5-ші айға да бізде. 5-ші ай мында тұр ма? 5-ші айға ғой, я жауабы. Енді мына әрліктен тапшасыңдар. Мына бізде 67, мына 65 арасы 2 долларға арзандаған. 2. Одан кейін 65-тен 63-ке дейін. Тоже 2 доллар. Одан кейін 63-тен мына жер бізде мынаны көреміз. 53 10. 53. Сонда мынаны көреміз бізде 63 еді басында. Кейін 53-ке түсіп кетті, мына төмен түсіп барады. 63-тен 53-ті азайтсақ 10 доллар, а? 10 10. 10 доллар екен. Келесі мына жақта бізде 53-тен 53 49-ға дейін. 4 доллар.
Одан кейін мыналар бізде 49-47-ден 2 доллар. Мына қымбаттады, қымбаттаған керек емес. Қымбаттады. Мына арзандағаны бізде мына бізде 49, мына жағы. Мына нүктелер бойынша табасыздар. Мына нүктенікі 45. Мына 4 доллар 45-тен мына жақ бізде 37, 45-тен 37 8 доллар. Ең көп арзандаған сонда қай мына 10 доллар емес пе? 10 доллар. 10 доллар дегенде айын былай түсіретін болсақ 7-ші ай, 7-ші. Сонда қайға кетіп тұр бұл? Бізде қай айда айдың бағасы алдыңғы қай айда дейді. Бізге най керек қой бізге мен. Мына нүкте керек бізге. Осы айда біздің қай айда мұнайдың бағасы алдыңғы айға қарағанда, мына айда уже алдыңғы айға қарағанда көп долларға ағай шілде. Сонда 7-ші ай мен. Қандай? Кенжей шілде болды. Кенжей бізде шілде айдыр. Аузым шілде тамыз. Шілде. Ха, жауабы тысы шілде айында болады. Сұрақ болса қойындар осы жерге. График бойынша просто нүктелерді тауып, графиктен қарап, мына 7-ші ай деген сөз, 8-ші ай, 9-ші ай, айдың нөмірлері мында ценалар, долларлар. Ең арзандаған, көп арзандаған ол 10 доллар. Келесі есеп. Бұл түсінікті. Бұл екінші есеп. Кестедегі мәліметке сәйкес келетін диаграмманы көрсетіңіз дейді. Мысалы, нан біз өзіміз сұрасып алсақ, мына барлығын қосамыз бірінші. 28 қосылған 49 қосылған 63 ол барлығы бізде. 77 150 140 па? Біз көрсек 63 қосу 49 қосу 28 140 140. Барлығы 140 екен. 140 дегеніміз... Жоқ, просто сабақ кеш, кеш қазір бүкіл сабақтар бітіп басынша істеп тұрған жоқ, қате кетпес үшін, калькулятор қолданып тұрайық. 140 деген ол барлығы бізде 100%. Барлығы 100% дейміз де, енді әрқайсысының пайызын тауып шығамыз болды. 28 деген ол X пайыз. Сонымен диаграммада мына әрқайсысының пайыздар тұр, соның дұрысын тауып аламыз болды. Түсінікті ма? Барлығы сонда 5 вариантта қарастырамыз ғой. Иә, 5 вариантта да қарастырамыз дейсіз. Барлығы қандай уақыты? Бір жаман. Жоқ, мен бөлек үшеуін табасақ та болды. 130 деген. Ағай, 2 вариант тапсақ та жетеді ғой. Иде, сол да жетеді. Ана азайта саламыз кейін. Кеткенде 2 вариант тауып болғанда 140 деген ол бізде барлығы 100%, 28 деген X%. Пайыз пропорциясы емес, X-ті көбейтеміз 140-қа, ең 100-ді көбейтеміз 28-ге. X-ті табу үшін 100'ü көбейтеміз 28'ден бөлеміз 140'ға. Бұнда 0 мен 0-ді қысқартамыз. 14 пен 28 2 болады. 2-ні 10-ға бөлсек 20 қалады. 20%. Бізде суретте біреу 20% болу керек. Енді келесі 49 тауып көрейік. 140 деген ол. Келесі бізде ойбай. 140 деген ол бізде. 100. 100% тағы да пропорция 49 деген ол X процент. Проценттің астына процент жазу керексіңдер. X табу үшін кесіп қойып 140-қа бөлеміз. 140-қа бөлеміз. 140-қа бөлеміз. 0 мен 0 кетеді. 49 мен 7 мен 7 келсек 7, мұнда 2. 72 келсек 35. 35. Сонда 49 деген 35%, анау деген 20% болды. Қалған оны қанша пайыз болды? 20-ға 35 қоссақ 55%, ар жағында 45% қалды. 45. Мысалы 63 деген 45% болды. Енді қазір жауаптан іздеп тұрамыз. 40. Бұл жауабы келеді ғой деймін ғой. Бұл жауабы келеді. 20. А жауабы келеді, а. 20 болу керек. А деген ол 20%, Б деген ол бізде 49 деген жоқ. Б деген 35 емес пе? 45 деп тұр ғой. Б бейбарс. 49 болса біз 49 таптық қой. Енді сандар барса саны ең үлкен 63 қой, 63-ке көп процент болу керек қой. Былай әшейін қарайсызсанда түсінікті ғой. Ағай, бұл сандар емес, не емес па? Анандай білмеймін, біз 49 таптық, б ол 45 болып шықты ғой, дұрыс қой. А 20% болып шықты. А деген 20%. Б деген ол 49 деген ол қанша пайыз болды? 35. 35 пайыз болды мен. Б деген 35-сіз қате асыз. Жауабы Б жауабы мен А-ны А деген 20%, Б деген 35%, С деген 45%. Түсінікті ма? Оңай есеп.
просто 10% пропорцияны қойып, жауаптан табасасына. Жауап просто үлкен ғой, әр қайсы диаграмманы көрсеткен. Келесі есеп. Келесі 13-ші есеп. Цифрлардың қосындысы 4-ке, 4-тен кем болатын үш таңбалы неше сан бар екенін табыңыз. Цифрлардың қосындысы 4-тен кем болатын үш таңбалы сан дейді. Үш таңбалы 3 4 тұрып қоямыз. Осы 4 бұрышты сандарды жазған кезде қосындысы 4-тен кем болу керек. Сонда 3 таңбалы сан неше шығуы бар табамыз. Бәрін санап шықсақ. Сол 100 деген санды қойсақ болады. 100, 101. Мына цифрларды қоссақ. 102. 101, 102, 103 уже болмайды. 103 болмайды, себебі 103-ті қосса, қараңыз, 103-ті қосса, жауабы 4 болады. Біз 4-тен кем болу керек дейді қосындысы. Келесі 110. 110. 110. Одан кейін 120. 0-11 деген болмайды. Жоқ, 0-ден басталу мүмкін емес. Болды, 130 бола ма уже? 100-ден бастап санап шығасың. 100-де бізде 100, 101, 102 бар. 110-да 110, 111 бар. 120-да осы бар. И ар жағында 130-да 200-дер бар ғой, 200 деген 200 бар. 201 бар. 202 асып кетеді уже. Болды ағай, басқа жоқ. 210 бар. 210. А, 210 иә. 200-ліктер кетті. Енді 210-ды санаймыз. 211 бола алмайды. Одан кейін 300-ге кеттік. 300 бар. 300. Болды. 300. Болды, иә. Бола алмайды. 400 уже бола алмайды. Кені қоссақ 4-ке асып кетеді. Сіз санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Жауабы Д жауабы. Сұрақ болса қойыңдар ішіне. Бізде цифрлардың қосындысына 1 қосу 0 қосу 0 мысалы ол 1-ге тең. Цифрлардың қосындысы 4-тен кем болу керек, 4-ке тең болу, 4-ке аз болу керек. Сонда сондай үш таңбасын беріп жазып шығамыз. И 0-ден бастала алмайды. Келесі есеп. Вы можете разобрать, який есеп бүгін маған келген неде пробныйда? Қайсысы? Я вам сейчас открою. Онда давай маған жіберіп қойса, осы 20 сұрақты бітіреміз, сосын саған қалдырып беремін жүре ма соңына. Хорошо. Не, жіберіп қойса WhatsApp-қа группаға. Келесі есеп. Нөмір 14 есеп, 5-тің факториалы минус 3-тің факториалы. Өрнегін мәні жататын аралықтарыңыз. Мынаны есептеңіз. 5-тің факториалы деген сөз ол 5 көбейту 4 көбейту 3 көбейту. Көбейту 2. Ағай, просто 3-тің факториалы көбейтілген деп жазылса болмай ма? Енді былай жазсаңдар болады. 5 көбейту 4 көбейту 3-тің факториалы десе болады. Ағай, 3 2 1 деп жазу керек. Өзім білдім. Минус 3-тің факториалы. 2 көбейту 1 десек, бәрін жазсақ, минус 3-тің факториалы 3 көбейту 2 көбейту 1 десек болады. Енді еске салсақ, бұл 20 20-ға 3-ті көбейтсек 60 120. 60 62 120 азайтсақ 114 114. Жауабы 114. Жауабы 114 азайтсақ 114 жауап. 114 деген жауап ол қайтып келеді міне. С жауабы бар. Бұл да 114 жай шықса тұр ғой, жай шықса кірмейді деген сөз ол. Ол значит. А, иә, иә, дұрыс ғой. 0 мен 115-тің арасында 115-ке. Жатыр екен осы 114 деген сан қандай санның арасында жатыр дейді? 0 мен 115-тің арасында. Егер 114 тік жақшада тұрса ол болатын еді. Ол кірмейді. Жай шықса тұр, мынау жауап болмайды, мынау болмайды. Мынау қалғандар кемейді. Жай шықса тұр 114. Жауабы С жауабы. 0-ден 115-ге дейін. Келесі есеп. 115-ші есеп. Сурет үйдің іргетасының сызбасы өлшемдер сантиметр есебімен түсті қарамен көрсетілген. Үйдің ішкі іргетасының ені 30 сантиметр. Үйдің ішкі іргетасы. Ішкі іргетасы деген мыналар. Мына жер бізде 30 сантиметр. Мынау 30 сантиметр, мынау да 30 сантиметр. Ішінде тұрған мына бөліктер, мынаның бәрі ішіндегілер 30-дан қалыңдығы. Ары қарай сыртқы іргетасының ені 50 дейді. Мына сыртында тұрған мына жер 50 бізде. 50 сантиметр. Келесі, үйдің іргетасының сыртымен есептегендегі периметрін табыңыз. Сыртымен есептегендегі периметрін табуымыз керек. Іргетасының периметрі деген сөз, бүкіл іргетасын біз қосындысын санап шығамыз. Қанша екен? Сонда мына жағы бізде 220 мен
360 қосынсы, плюс мына қара. 220 қосылған 360, бұл мына жерғана тек. 220 деген мына жер тек. И ажанда біздің қалыңдығы бар, ол қалыңдығы бізде қанша мына сыртта іргетас 20 см бар. И мына жерде де 50 бар. Bunda da 50 var. Şimdi ajanda naja gidin 360. Ağay onu 50 iken kaydan bildiniz? Esepte aytıp durgun men. Sırtkı ergetasın yine 50 dep durgun. Aa, bol. Sol üçin barlığın qossaq 50 na ichki bölmenin üyinin ichkileri 220 men 360. Oğan qossamız 50-nin üçeu bar. 50 qosulğan 50 qosulğan 50. Keyin bolat bizde qossaq 480. 580, 580'e 150 olsak, 680, 730 olur. 30. Mına jağıtın bağırılı 730 eken. Mına jağıda ders olay 730. Şimdi mına jağını sanayız. Mına jağını istesek, o bizden mına jere 320 metre olur. Mına bir bölüge 320 oldu. Мына бір бөлігі 460 дейді. Мына жерден мына жерге дейін 460. Арадан да кішкене стена алып мына іргетасы мына жер бізде неше? Ол ішкі іргетасы 30 см. Мына жері 30, мына бір жері 30, мына бір жері 30. И мына сыртқысы бар. Сыртқы қалың жері 50, мына бір сыртқы қалың жері 50. Сонда бүкіні қосып шығамыз енді сонда. 320 қосылған 320 қосылған мына жағы 460 плюс бізде енді мұнда ірге тастар бар 50 қосылған мына арасында 30-ның үшеуі бар сразу 30 көбейтіп 3 деп жазайық плюс мына сыртында тағы 50 бар түсінікті ма осы жазу түсінесіңдер сұрақтар просто общий ұзындықты тауып жатыр мына ұзындығын тауып жатырмын біз қосатын болсақ 320 320 640 640-қа 460 болса 1100 1100 1100-ге қосамыз 200 1200 1350 1290 емес па мына а да 1290 дұрыс 1290 мына жағы 1290 екен мына жағы бізде қанша болды жаңа 730 болды 730 мына жағы 1290 енді осының периметр үйдің іргетасын сыртымен есептеген сыртымен есептегендегі периметр сыртымен десе онда мыналарды қосып шығамыз мынау тік төртбұрыштың қазір периметрін табамыз сонда 730 мына жағы 730 қосылған мына жағы 1290 сантиметрмен шығарады и сондай екеуі бар емес па көбейту екі мынау қос мынау 730 мынау да 730 мынау 1290 мынау да 1290 бәрін қосып шықты сол үшін мен екіге көбейте салдым тең болады бізде 2020 қанша 2020-ны көбейтеміз екіге вроде иә қосамыз 730 2020 екіге өтеміз дұрыс аха сонда екіге өтсек 4040 бола ма иә 4040 болады екен енді оның жауаптарына қарасақ ондай жауаптар жоқ бізде сантиметрұзақ жасап екен ағай иә қазір табамыз сантиметр метрге айналсақ жүзге бөлеміз 40-та 4 шығады екен 40-та 4 метр бізде асып кетті мұнда шама қатені таңдар қай жерді біз қате есептедік ағай бірінші енін таптық қой сол кезде неге үш рет 50-ді қостық біз ортасындағы тағы да 30 сантиметрді ұмытып кеткен сияқтымыз ортасындағы стена дұрыс мұнда 50 сырты бізде мынау 50 ортасы бізде 30 ғой иә сол жерде онда 50 мына жер 30 болады біреу сонда бізде 30 20-ға азайды мына жер 710 болады онда иә сонда мына жерге көрейік 710 қоссақ 10 берсек 1300 2000 болады 4000 болады ровно 4000 болады 40
Ровно 40 шықты бізде. Жоқ, ондай. Бұл аты жоқ, тағы да қай жерде қос жер. Мына 50-50-50, 360-720. Ирири, шоу, и вот из нажаны стрели бай. Türk salpız kusmak için yirmi için yirmi imajı 30-30'dan 30-30-30 şurada sağlık 7-2-2 bu nasıl sıçtı olur hayda artık bize kaydan boş et artık dırsız tek bu verme 1290 деген 323640 1290 емес 1260 көрсе. 60 болған да 640 640 1100 390 1100 1290 33 деп айт. 32 өтпейді. Потом жалпы 30 39-4 болады да. В общем, если тендер 1260 шығамасын, да? Я. Сергет, 1260, енді мұнда 1260 қоямыз онда. 1260-та 710 ұстап. 1260-та қосамыз 710-да. Қанша? 1970. Оларда 1970, оны 2-ге өйтсек. 3940. 3940 шығады екен. Бұл жауапсында 3940 сантиметр шықпен метрге аңдырсақ, 100-ге өтір декрет жасып, 100-ге өліп сәйміз, 39-да 4 метр шығады екен. Асықпай негізі сызып, қарап шығасындар, оңай мен периметрін мына жағы мен мына жағын табыласындар да, арадағы мыналарды қосасындар, 30-30-да уақыт дейді екен ағай. Екі шеті 50-ге қосасындар, шетті өшіп шығарасындар. Оңай есеп, просто шатыс кетпендер бағы. 39-да жыланша шайнамай жұтты уақытты. Да, жауабы екен. Біз мына штоп үй соққанда артық материал алып қоймас үшін осындай есептерді білу керексіңдер. Қазір бір минуттан кейін уақыт өшеді, қайтадан ссылка жіберемін, соған кіреміз, ары қарай жалғастырамыз. Мә, ағай, мен телефоным өшеді как раз. Қазір ары қарай жалғастырамыз. Жақсы, сау болыңдар.